Мәншүктің енді сол соғысқа сұрануының ең басты себебі, манағы Ахмет Мәметовтің қалық жауы деген атағы жала екенін дәлелдеп, отан алдында үлкен елеулі еңбек сіңіріп, сонарда ақтап алу мақсаты бірінші кезекте болған. Бірақ манағы соғысқа сұранған өтініштерінде менің әке-шешем екеуі де қайтыс болды. Менің әке-шешем қазір жоқ дейді. Онда шамасы өзінің туған әкесі Жеңісгәлі мен анасы Тойылшаға меңзеп отыр. Ал сосын енді соғысқа сол бір жылдың үстінде анда барып, мында барып, орталық партия комитетіне барып, военкоматқа барып, сұран өтілмей жүрген ғой. Ақыры тілегі орындалып, 1942 жылы 13 тамызда Алматы қаласынан құрылған 100-ші ұлттық атқыштар бригадасына қосылады. Соғысқа аттанған кезде Әмина Сүлеймен қызы Алматы қаласында болмай, ол кісі Семей қаласында болатын еді. Сонда Мәншүк Мәметовті соғысқа аттандырып салған Алматы қаласында оқытқан ұстазы Софья Александровна Савин еді соғысқа аттандырып салған. Мысалы, Мәншүк Мәметовтің полктестерінің естеліктерін қарап отырсақ, өздерін ауыздарынан естіген естеліктерін айтатын болсам, Мәншүктер әбден соғысқа аттанар кезде 1942 жылы 13 тамызда Алматы перронына ақ атқа мініп, ақ киім киіп, Жамбала атамыз келіп, батасын беріп шығарып салған. Сол кезде полк комиссары Сақтаған Байышев орташа бойлы қара көзді орташа бойлы қазақ қызын ертіп әкеліп, Мәншүк Мәметовті деп таныстырып, солай соғысқа аттанған. Где-то в конце марта, в начале апреля, меня пригласили в штаб, вызвали. Пришел мне, значит, начальник штаба Сулейменов, сказал, принимайте пополнение. И показал мне на Мәншүк Мәметову. С этого времени, значит, у нас началась с ней совместная служба до последнего ее дня. Ее зачислили наводчиком пулемета в третье отделение. Вот у нее слишком большое желание, какое-то ну, просто страстное желание было изучить пулемет. Она пулемета. Ну, много ей оказывали помощи, я и командир отделения, и помощник наводчика отделения. Короче говоря, в течение, ну, не более месяца, она отлично знала весь пулемет, всю материальную часть пулемета. 100-ші атқыштар бригада қатарына жазылғандардың саны 4889 болды. Алматы вокзалынан аттанарда қатарымызға Мәншүк қосылып, санымыз 4890 адам болды. Қазақстанның халық жазушысы Әзілхан Нұршайықов.